Қайырлы кеш, құрметті көрермен, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы хабарымыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Орал қаласының ақпараттық талдау және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының басшысы Дулат Жүсіпқалиев, Батыс Қазақстан облысы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы жастар бастамаларын қолдау бөлімінің басшысы Жиенбай Мейрамбаев және Шыңғырлау аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың директоры Нұрлыбек Қайыржан. Хош келдіңіздер. Әңгімеміздің әлқисасын Жайық жастары фестивалінен бастасақ, негізгі ұйымдастырушылары кімдер? Жалпы ойды қайдан алдыңыздар? Енді барлығыңызға белгілі, 2023 жылы көктем мезгілінде, яғни сәуір айында Орал жастары фестивалі өткен болатын. Студенттер арасында бұл фестивальдің ерекшелігі тек қана өнер бағытында емес, сонымен қатар спорт бағытында және заманауи бағыттағы бізде қазір жастардың арасында кең таралған киберспорт түрі де қолданылған. Енді өздеріңізге мәлім, 12 тамыз халықаралық жастар күні, соған орай біздің Батыс Қазақстан облысының жастар ресурстық орталықтарының бірігуімен, яғни 12 ауданымызда бізде жастар ресурстық орталықтары бар. Олар жастармен толыққанды жұмыс жасауда, сонымен қатар облыстық, қалалық жастар ресурстық орталықтары бар. Соны санымен келген кезде 14 жастар ресурстық орталықта бар. Осы ұйымдардың, орталықтардың бірігуімен Жайық жастары дейтін фестивальді ұйымдастырайын деп жатырмыз. Енді ол 12 аудан және қала жастарының арасында, яғни 13 команда қатысады. Бұл фестивальде де жаңағы өнер бағыты да және спорт бағыты да қамтылған. Және 14 пен 35 жас аралығындағы осы жастарға арналған біздің фестиваліміз. Және бұл жердегі бір тағы бір ерекшелігі 6 ай сол жаңағы тұрғылықты жерде жаңағы прописка дейді ғой, тіркелімде болу керек. Енді бұл жерде 13 аталым қарастырылған. Жіктеп берсеңіз. Иә, 13 аталым қарастырылған. Яғни бұл жерде аспапта орындау шеберлігі, яғни үздік ақын, үздік суретші, хореография, үздік дәстүрлі ән, эстрадалық әндер, және спорт бағыты бойынша шағын футбол, волейбол, киберспорт, ұлттық бағытымыздағы 9 құмалақ, үстел теннисі, садақ ату, қазақ күресі деген сияқты осы бағыттарды қамтамасыз етіп отырмыз. Және бұның ерекшелігі, бұл жерде әрбір номинацияны біздің аудандық және қалалық жастар ресурстық орталықтары бөліп алды. Қаламызда 11-12 тамыз күндері жаңағы мысалы бізде волейбол ойыны бойынша Шыңғырлау ауданы жауапты. Яғни біздер 13 команда алып келеміз, Шыңғырлау ауданы ұйымдастырады және сол жерде өздерінің жаңағы қаржылай сыйақыларын тағайындайды. Мысалы біздер қалалық жастар ресурстық орталық қазақ күресіне жауаптымыз деген сияқты. Солай жаңа осы 12 аудан және қала осы номинацияларды бөліп алды. Енді бұл тек қана қалада емес, сонымен қатар ауданда, ауылдық жерлерде іріктеу кезеңдері өтеді. Барлық жастарды қамтуға тырысамыз және әлеуметтік желіде біздер бұл туралы хабарландыруларды беріп отырмыз. Жастарымыз қазір қызығып бізге шығып, жаңағы өздерінің бағыттары бойынша, өздері қай спортқа немесе қай өнер бағытына икемді сол бойынша хабарласып, іріктеу кезеңдеріне қатысып жатыр. Әлеуметтік желіден байқап отырмыз. Иә. Белсенді аудандарда бар екен. Иә. Іріктеу сынын жоғары деңгейде өткізейік деген бағытта жазба жариялап жатыр. Оның өзі де бір осы байқаудың бәсін арттыра түседі ғой. Иә. Бұл жерде тағы да бір ерекшелігі біздер үздік ақын аталымы. Бұл жерде ақындарымыз Батыс Қазақстан облысының тәуелсіздік жылдарындағы жастардың жетістігі туралы жырға арқау қосады. Және де екінші тағы да бір ерекшелік дәстүрлі ән, үздік дәстүрлі ән номинациясында Батыс өңірінің композиторларының ән термелері айтылатын болады. Қазақ күресіміз біздің жаңағы тағы да жастардың арасында кең көлемде дәріптелетін болады. Бұның барлығын біздер жастар көп шоғырланатын, біздер осы тұңғыш президент алаңы деген сияқты, жастар мәдениет үйі деген сияқты сол жерлерде ұйымдастырып, ашық алаңдарда ұйымдастырып, көрермендердің жаңағы толыққанды өз аудандарына жанкүйер болуы, сонымен қатар жаңағы спортқа, өнерге деген қызығушылық және сол барлық осы 13 команданың орта дейді ғой, шығармашылық орта жаңағы қалыптастыру сол ойымыз, басты мақсатымыз сол. Жақсы. Сайысқа қатысушылардың сағын сындырмау өте маңызды. Қатысушылардың өнерін кімдер бағалайды және қалай бағаланады? Арнайы талаптары бар ма? Әділ қазылар өзінің
міндетін мінсіз атқару керек қой. Иә, бұл жерде енді бұра тартуға болмайды. Иә, болмайды. Әрине, облысымызда біздің еңбек сіңірген өнер қайраткерлері бар, еңбек сіңірген спорт жанағы қайраткерлері бар, шеберлері бар. Бұл жерде тек қана біз жастар ресурс орталығы емес, сонымен қатар Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің қолдауымен қоғамдық даму басқармасы бар, сонымен қатар спорт және дене шынықтыру басқармасы бар, және мәдениет, өнер, тілдер басқармасы бар. Солардың көмегімен біздер осы әділ қазылар тағайындаймыз және жаңа басында айтқандай, әрбір ауданға bir adam жана ұйымдастырады ғой мысалы волейбол ұйымдастыру шыңғырлау шыңғырлау өзінің бір жаңағы судьясын алып келуге міндетті иә өздері алып келеді сонда жаңағы әрбір номинацияда сол аудандан шыққан еңбек сіңірген біздің аға апаларымыз өз жаңағы әділ қазыларын беретін болады жақсы жастар қашанда қоғамның қозғаушы күші олардың белсенділігі олардың белсенді болуы өте маңызды Біздің жайық жастарының қазіргі таңда осы орайда белсенділігі қалай? Енді жалпы облыс халқының қателеспесем 19%-ын жастар құрайды екен. Осы орайда мен жауап беріп кетсем, қайырлы кеш тағы да. Енді өздеріңіз білесіздер, 2020-2021 жылдары пандемия болды. Көптеген медиа шарасындағы осы форматта шаралардың көптігі атқарылмай қалды. Яғни онлайн форматқа көшіп кетті барлығы. Шыны керек, былтырдан бастап Үлкен ауқымды шаралар қолға алынып бастады. Бұл сол шаралардың бір бастауы деп білем. Үлкен фестиваль. Енді бұрын соны қалай болатын еді? Бұрын көптеген шараларды облыс өзі атқарады да, аудандар тек келіп қатысып кететін едік. Енді бұл жерде бірге көтерген жүк жеңіл болады деп, бұл шара барлық аудан, облыстың жастары қатысатын болғаннан кейін, бұл шараға бірден аудандар келісе кетті, жаңағы бірігіп, бірге істеуге осы шараны. Бұл шараны жасау мақсатында да бір қызық кейбір өзінің критерийлері бар мысалға. Мысалға өздеріңіз білесіздер, жыл сайын мемлекеттік қызметшілер арасында өздерінің спартакиадасы болады. Яғни ол спартакиадаға тек қана мемлекеттік қызметте жұмыс жасайтын қызметшілер ғана қатысады. Жұмысшы жастардың арасында өзінің спартакиада. Біз де осыған өзіміздің бір критерийімізді қостық. Яғни мына спорт шеберлігіне үміткер, спорт шеберлері осы санаттағы спортшылар спорт бағыты бойынша бұл шарада қатыспайды. Яғни олардың өздерінің арасында да Батыс Қазақстан облысының чемпионаттары, облыстағы неше түрлі кубок ойындары болып жатады. Бұл жерде кәсіби спорт емес, бұқаралық дене шынықтыруды дамыту. Басты назар соған бөлінеді ғой, салауатты өмір салтын насихаттау. Әуесқой спортшыларды, кішкене әуесқой спортшылардың арасында кеңінен насихаттау ғой. Өте дұрыс. Ауданда кәсіби спортшылармен жарыстыру. Кәсіби спортшылар қалай деп айтуға болады? Жыл сайын жастарға қатысып келеді де, олардың арасында өзара бәсекелестіктер бар да, кейбір ауылдық округтегі жастар, мына Ниц санатындағы жастар бар, шаруа қожалықтағы жастар, кейбірлері қалып қояды. Сол жастарды кеңінен тарту мақсатында бұл шараны үлкен осындай форматта өткізуді жөн көрдік және де бір ауыздан қолдап келістік. Жаңа айтып өткендей, мен айтып кетейін, белсенділікті жалпы қазір жастардың мемлекеттік бағдарламаларды өздерінің жаңағы қалай өмірде пайдалануға игеруі өте жоғары деңгейде. Себебі қазір бізде жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы жүріп жатыр. Алғашқы жұмыс орны мемлекеттік бағдарламасы, қоғамдық жұмыс деген сияқты. Қазір жастар ресурстық орталығында соған келіп, жастар өздері орналасып жатыр. Және сонымен қатар, қазір 2.5%-мен төменгі пайызбен 5 миллион теңге көлемінде гранттар ұсынылып жатыр. Соған да жастарымыздың қатысуы өте ерекше. Осыған қарап жаңа мемлекеттік бағдарламалар, жалпы қоғамдық жұмыстар, іс-шараларға жаңа жастардың жоғары деңгейде белсенділігін көруге болады деген ойдамын мен. Енді жастарға қолдау көрсету мемлекеттік саясаттың басым бағыты. Және жастардың санатына кіретін адамдардың қатары көбейе түсті, өйткені 35 жасқа дейін ұзартылды. Бұл өз кезегінде бірқатар мемлекеттік жаңағы бағдарламаларға қатысатындардың да санын арттырды. Осы орайда қандай жұмыстар жасалып жатыр? Облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық тарапынан сіздерге келіп жолығатындар, кеңес алатындар, көмек алатындар көп пе? Бізге алдымен қайырлы кеш. Облыстық ресурстық орталыққа бүгінде жоқ дегенде күніне 20-30-ға жоқ адамдар келеді. Олардың дейін көпшілігі оқу орнын бітіргеннен кейінгі жұмыс орнын табу сол мәселелер болады. Одан кейін жаңағы 2.5% мөлшерлемемен кредит алу үлгісін соны ұсыну болып табылады. Біздің мамандар қазіргі таңда сондай жұмыстарды
сонда сол багытта жумуштармен айналышууда. Кеңестер берет, багыт бағдарламалар көрсетет. Одан кейін олар жаңағы жұмыспен қамту орталықтарына барып тіркеліп, соларға өздерінің бағыты бойынша жұмыстарын жалғастырады. Одан бөлек жаңа біздерде көбіне қазіргі жазғы уақытта қоғамдық жұмыс деген бар. Сол бойынша өзімізде өзіміздің сүт орталықтарға студент жастарды өздеріміздің қатарымызға қосамыз. Қазіргі таңда бізге 10-ға жуық студентіміз бар. Қоғамдық жұмыспен қазіргі таңда жұмыс істеп жатқан. Жақсы. Бұл жерде енді бос жұмыс орындар жәрмеңкесі де үлкен айта кету керек. Жастарды жұмыспен қамту орталығының жобасы ретінде енді жұмыспен қамту орталығымен бірге және де облыс ресурстық орталығында жастар ауылға дейтін жоба бар. Яғни аудандық жастар ресурстық орталығының мамандары келіп, қалада сол жаңа қалада жүрген сол ауданға ауданның жастарын өз аудандарында бос жұмыс орындарын ұсынады. Сол арқылы да орналасуға болады. Енді қазір түлектеріміз өте көп қаламызда. Соның ішінде педагогикалық бағытта жұмыс сұрап жүргендер өте көп. Осы орайда біздер осы фестиваліміз аяқталғаннан кейін қазір енді барлығы еңбек демалысында ғой. Оннан кейін сол педагогикалық бағытта бос жұмыс орындар жәрмеңкесін ұйымдастыруға жоспарлап отырмыз. Себебі қазір біздің қаламыздағы үш оқу орнында, жоғары оқу орнында жалпы Жақанша Досмағамбет атындағы педагогикалық колледж барлығы да жаңағы бізде көбінесе педагогикалық бағытта мамандарды шығарады. Сол үшін де сұраныс педагогика бағытында өте көп болыпты жастарымызға. Осындай әрбір жәрмеңкеден соң шамамен қанша жас жұмыс орнын табады? Арнайы статистикалық бір мәліметтер жүргізіле ме? Иә, мысалы біздер осыған дейін орталық алаңда ұйымдастырған кезде 60 мекеме келді. Соның тұрақты жұмысқа орналасқаны 83. Жастарды жұмысқа алуға қаншалықты құлықты аталмыш мекемелер? Өйткені көп жерде байқаймыз, жастардың да айтатын базынасы бар, ешқандай тәжірибесі жоқ деп бізді алмайды дейді. Егер біздерді жұмысқа алмаса, біз қайдан тәжірибе жинаймыз деген сияқты. Сол үшін де жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы сол үшін. Жалпы 93 мыңнан жоғары қолма-қол ақша алады, жалақы төленеді. Бір жыл бойы сол өзі қалаған мекемеден сұраныс алып, соған баруға болады. Мемлекет бағдарламаның пайдасын осы жерде көру керек. Яғни тәжірибе сұрап тұр ма сол жер? Мысалы, кез келген жер, әкімдік болсын, сізден тәжірибе сұрап тұр ма? Сіз жаңағы сұраныс сұрайсыз мекеме басшысынан, немесе жаңағы отдел кадр дейді ғой, жаңағы кадр бөлімі. Иә, кадр бөлімінен. Содан барып жаңағы сұраныс сұрап, жұмыспен қамту орталығынан мемлекеттік бағдарлама арқылы баруға болады. Тәжірибе жинақтауға болады. Ама бұрындары енді сондай болды. Қазір көп енді біздер енді жастардың құқығын да қорғау керекпіз ғой. Ондай мәселемен көп жолықпайды. Қазір осы мемлекеттік бағдарламаларды пайдалану арқылы жұмысқа орналасады. Бірлескен бітіреді, ұйымдасқан ұтады деген бар ғой. Осы жерде облыстық, қалалық, аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтардың өзара ынтымақтастығы өте маңызды. Қазіргі таңда Шыңғырлау ауданында жастардың жағдайын жақсартуға қаншалықты көп көңіл бөлініп отыр? Сіздердің қызметтеріңізді алаңсыз атқаруларыңызға жергілікті әкімдік тарапынан қолдау бар ма? Әрине, осы күні кеше ғана біздің ауданымызда аудан әкімі тағайындалды. Жаңа аудан әкімі Мұрат Амангелдіұлы тағайындалып, өзіміздің жергілікті әкіміміз сол жерден шыққан. Әрине, ол жергілікті болғаннан кейін ол кісіде жауапкершілік екі есе болады. Бірден келген бойда ол кісі осы әрбір саланың қызметкерлерімен, мекеме қызметкерлерімен танысып, соның ішінде жастармен кездесті. Өздеріңіз әлеуметтік желілерден де көрген шығарсыздар. Жастармен енді барлық мекемелерге, мекеме ішіне барып танысқан болса қызметпен, біздің жастардың форматын өзгеше қылып, ерекше қылып біз табиғат аясына таныстық. Өйткені еркін форматта жастардың жаңағы қысылмай, қымтырылмай өздерінің сұрақтарын қойып, жалпы осы ауданға қатысты сұрақтарын қойып, ұсыныстарын білдіріп, біздерде биыл Шыңғырлау ауданында 95 жылдық болып жатыр. Сол 95 жылдыққа орай өздерінің ұсыныстарын айтып, жалпы аудан әкімі, аудан әкімшілігі, жалпы мекемедегі барлық басшылар, барлық бөлім басшылары аудандағы жастарды, жалпы жұмыссыз жүрген жастардың барлығын қолдайды. Оған мен өзім сенім білдіремін. Жақсы. Ақжайық ауданында салт-дәстүрлерді жаңғыртып, керемет бастаңғы деген шараның өткенін бәріміз білеміз. Шыңғырлау ауданында да осындай ерекше дүниелер, шаралар ұйымдастырылып тұра ма? Әрине ұйымдастырылып. Қандай жоспарларыңыз бар? Жоспарларым қалай жүруде? Қандай ма бір кедергілеріңіз, мәселелеріңіз бар ма?
Бизде қазірдан да ешқандай да кедергі жоқ, ешқандай да мәселе жоқ. Жұмыс істеймін деген жасқа қазірдан да барлық манағыдай Дулат Нұрберген айтпақшы, барлық мемлекет тарапынан да көрсетілген бағдарламалар бар, гранттар бар неше түрлі. А жалпы енді өзіміздің өңірдегі, өзіміздің аймақтағы келетін шараларға келсек, біздер осы қаңтар айынан бастап кеттік, 95 жылдық орай әр түрлі саладағы мәдениет саласы болсын, спорт саласында болсын 95 жылдықпен ұштастырып кереметтей үлкен-үлкен шаралар өткізіп жатырмыз. Жаңағы Ақжайық ауданындағы өткен бастаңғының жалғасын бұйырса сол 42 айында біздің 95 жылдыққа орай ауданымызда өтетін үлкен дала қызықтары шарасында соның жалғасын табатын болады. Одан да үлкен форматта өткізу жоспарда бар. Жалпы облыс жастарын қамтып дегендей. Облыстағы жастарды қамтып дегендей. Ұрпақтардың жалпы мына қазіргі поколение дейді, қазіргі Z буын поколение, қазіргі буын ұлттық бағытқа жалпы көп қызығушылық артады. Сол үшін де біздер мына мына жерде аспапта орындау шеберлігі де, сол жерде домбырамыз дәріптеледі. Үздік дәстүрлі ән деген сияқты. Эстрадалық әндер форматында бізде бір бағытын патриоттық бағытқа алып отырмыз. Сонымен қатар спорттың өзінде міне тоғызқұмалақ, садақ ату, қазақ күресі деген сияқты сондай жаңа ұлттық құндылықтарымызды кеңінен жастардың арасына таратуды жоспарлап отырмыз. Жақсы. Облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың алдағандай жоспарлары бар. Біздерге қазіргі уақытта енді тамыз айынан бастап бұйырса оқу жылына дайындық бастайын жатырмыз. Жоғары оқу орындарының арасындағы комитеттік студенттік өзін басқару ұйымдарымен және де КДМ төрағаларымен кездесу дөңгелек үстелдер өткізуді жоспарлап жатырмыз. Осылай енді оқу жылына кіргіміз келеді. Енді одан бөлек жоғарғы оқу орындарынан бөлек біздерде арнаулы оқу орындарымен қаладағы 19 арнаулы оқу орындарымен қазіргі таңда жастар істері жөніндегі комитет төрағаларымен келісіп солармен бірге тиімді шаралар өткізуге жоспарлап жатырмыз. Біздер одан бөлек 2022 жылдары мектеп президенттері клубын ашқан болатынбыз. Содан бастап енді қазір қаламыздағы мектептермен де жұмыс барысын жаңартайын деп жатырмыз. Енді мына фестивальден бөлек жалпы облысымызда 10 күндік өтеді. 5 тамыздан бастап ең бірінші біз Эко әлем бағыты, яғни таза әлем, таза Қазақстан жобасы аясында өзіміздің бүкіл 12 ауданымызда, қаламызда сенбілік жұмыстары жүзеге асатын болады. Сонымен қатар шабыт шығармашылық бастамалар орталығының ұйымдастыруымен жалпы біздің жастардың, аудандағы жастардың бастауы қолдауымен стрит воркаут шарасы ұйымдастырылатын болады. Сонымен қатар жастар алаңы, білімділер додасы, Орал қаламызда жастар кубогы, КВН сайыстары өтеді. Сонымен қатар осы жастар күні аясында жалпы облыс әкімімен жастардың еркін форматтағы кездесуі, сонымен қатар 13 тамызда бізде Абай күніміз бар. Өзіміздің соны жастардың арасында кең көлемде жоғары деңгейде өткізуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар бізде енді осы жаңа айтып жатыр, оқу жылы басталайын жатыр. Мектепке жол акциясында біздің дәстүрлі ол барлық мекемелерде қатысады ол жерде, бірақ та бұл жерде осы жастар ресурстық орталықтарының алатын орны ерекше. Себебі біздің волонтерларымызбен және бізді қолдайтын қаламыздағы, аудандағы кәсіпкерлердің көмегімен барынша көп балалы әлеуметтік кішкене орта топтағы отбасылардағы балаларға осы өзіміздің жаңағы сөмкелерін, жаңағы құралдарын алып береміз. Және алдыңғы жылы біз ерекше форматта осы шаш қию, яғни қаламызда біздің жастарымыздағы жігіттердің көмегімен тегін шаш қиып беру акцияларын ұйымдастырған болатынбыз. Биыл да форматтарын ерекше қылуды жоспарлап отырмыз. Енді қазірдің өзінде шаш қиюдың өзі 2000 теңге деген сияқты, бір отбасыда 5 бала болатын болса ол 10000 теңгеге кетіп қалады деген сияқты. Сондай биыл да бір ерекше бір форматтарды ойластырып отырмыз. Жастар болғаннан кейін энергия бар деген сияқты, жаңа ойлар туады, жаңа қызметкерлер, жаңа жастар ортамызға қосылып жатыр. Сонымен қатар мына әлеуметтік желідегі белсенділіктерді жастардың қарап отырып сол ағыммен сол жаңағы жастардың энергиясын дұрыс бағытқа жұмсауды жоспарлап отырмыз. Жалпы түпкі мақсат бұл жердегі жастардың арасындағы қоғамдағы мәдениетті қалыптастыру ғой. Тек қана мәдениет саласы емес, жалпы қоғамдағы жастардың мәдениетін қалыптастыру. Өйткені қазіргі таңда өзіңіз де білесіз, күннен күнге заманда өте көптеген өзгерістер болып жатыр, көптеген жаңа технологиялар, жаңа
трендтер пайда болып жатыр. Яғни, олардың басығасында бірден жастар табылады. Біздің осы өткізіп жатқан шараларымыздың барлығының түпкі мақсаты қоғамдағы жастардың мәдениетін қалыптастыру. Бір жазушының айтқан сөзі бар, мәдениет мәжбүрлеуден басталады деген. Бұл жерде енді мәжбүрлеу емес, біздікі қызықтыру, ынталандыру, тарту оларды осындай бір қоғамдық шараларға, осындай бір сайыстарға. Өйткені қазір бәріміз білеміз, екінің бірінің үйінде балдар енді көпке топырақ шашпаймыз ғой. Дегенмен де мына телефон көп тәуелділік бар. Сол телефоннан арылу, Берғарда кішкене көшеге шығарып, street workout деп атыр, мына сондай әрбір ауданда қазіргі таңда құрастырылып жатыр. Соларға тарту бағыты бойынша біздің түпкілікті мақсатымыз осы. Жақсы. Және сол мақсаттарымыздың бірін жаңа street workout-тан ұйымдастырып отқан мақсатымыздың бірі қазіргі таңда жастардың арасында stop bullying-ті білесіз енді, әлімбетті жасау деген сияқты дүниелерге қарсы іс-әрекеттер кешенін құрастырылып жатыр. Одан бөлек жастарымыздың арасында лудоманияға еліктеушілік, лудоманияның қолдануы сияқты дүниелер кеңінен таралды. Ойын құмарлықтың алдында. Ойын құмарлық деген, иә. Осындай іс-әрекеттерге біздің осы 10 күннен тұратын кешенді шарамыз қарсы шаралардың бірі ретінде қалыптастырғымыз келіп жатыр. Бұл енді қазіргі жастардың арасында мәдениет қалыптастыру мақсатында жасалып жатқан керемет шараларымыздың бірі деп есептеймін. Одан бөлек осы халықаралық жастар күніне жаңағыдай Абай Құнанбаев атамыздың туылғандығына байланысты жас ақындардың мүшәйрасын өткізу. Осы шараларының ішіндегі ең беделісі жақсы деп айтамын. Жасыл ел жобасы облысымызда 2007 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Биылғы жылы осы жоба аясында жалпы құрылыс жасақтарының қатарында Батыс Қазақстан облысы бойынша қанша жас жұмыс істемек? Енді Орал қаласында бізде 300 квота жоспарланған. Енді бұл жерде біздер өзіміз құжаттарды қабылдау бойынша көмектестік. Бізде енді жасыл ел өзіміздің Батыс Қазақстан облысының штабы бар ғой. Және әр ауданға өздерінің сол квотасын бөледі. Қалада ең көбі қалада 300 жасыл ел, 150 жас студенттік құрылыс жасақтарына қамтамасыз етеді. Енді жалақысы, енді осы екінші маусым, екінші кезегі бітейін деп жатыр. Енді тамыз айында үшінші лек басталады. Шынына керек қызығушылық өте жоғары жастардың, себебі бұл да бір ата-анаға деген үлкен көмек. Студенттердің әрине қазір жұмыс жасаймын дейтін жандарға өте көп қой. Кафелерде біздің жастарымыз даяшылық қызметтер атқарады, жаңағыдай құрылыста жүргендер. Бұл дегеніміз жаңағы жасыл ел тек қана жаңағы жұмыс жасау емес, сонымен қатар орта қалыптастыру, сонымен қатар мәдени іс-шараларға тарту деген сияқты. Енді жалақысы бізде 90 мыңнан жоғары қойылған. Сол бір ай киім кешегімен ол қамтамасыз етіледі. Құрылыс жасағында да солай. Құрылыс жасағының бір ерекшелігі, бұл компаниялардың өзінің жаңағы үстемақы дейді ғой, қосымша ақша табуға жаңағыдай мүмкіндік береді. Ал жасыл елде жаңағы осы штабтың бергені бар, сонымен қатар жаңағы жергілікті бюджет дейді ғой, сонымен қарастырылған. Сол осы екі тараптағы немен жастарымыз қазір өте көп қызығушылықта танытып жатыр. Енді келесі жылға біздер квота санын ертең облыс әкімімен кездесу болған кезде көбейтуді сұраймыз. Себебі енді жаңа айттық, 35-ке дейін жастардың санын көбейттік деген сияқты. Ал мен қателеспесем 1170 адам облыс бойынша жаңа квота бөлінген. Соның жаңа аудандарға бөлінген кезде әртүрлі. Бұл жасыл ел. Жасыл ел бойынша. Енді құрылыс жасақтары бойынша 500-ден аса квота бөлінген. Бұл жаңа штабтың беріп отырғаны. Ал былай біздер құрылыс компанияларына барып, жаңағы нелер дейді ғой, жүргізіп отырмыз. Қанша жас орналасылған осы жаз айында деген сияқты, бұрынғыдай емес. Бұрындан да істеп жатқан жастар бар ғой. Маусымдық жұмысқа былай жеттім. Маусымдық жұмыстарда қандай жастар қай жерде орналасқанын біз білеміз оны. Енді ауданда қалай болып жатыр, оны әріптесім айтар. Әр ауданда енді квота саны әртүрлі. Өйткені жергілікті халықтың санына байланысты, жергілікті жастардың санына байланысты. Біздің аудан бойынша жыл сайын осы 60 квота берілген. Жалпы біздер енді шілде айынан басталады. Жеткілікті ма? Жеткілікті. Өйткені студенттердің көпшілігі маусым айында емтихандарында болады, мектеп бітіріп жатыр. Қазір енді мектеп бітірудің өзі бірінші маусымнан басталып кетті ғой, биылдан бастап. Сол себепті біздер жергілікті әкімдікпен келісе отырып, бірінші шілдеден бастап осы 2 ай көлемінде 60 квотамен, енді біздің Шыңғырлы ауданы өзі шағын аудан ғой, өзі не бойынша өзіміздің жасыл елдің жоспарларының ішінде мысалға біздер кішкене не болсын деп жеті кереметімізді
тазалап, оның айналасында әртүрлі пластикалық қоқыстардан тазалау бағытында көптеген шаралар өткізіп жатамыз. Сол басына барып, бұл жерде деген жасыл ел деген жаңағыдай екіншіден патриоттық тәрбие бұл жастарға деген. Өйткені ол өз жерін, өз елін ол өзі тазалап атқаннан кейін ол мақтан тұтады деп ойлаймын. Өйткені әркім көше ауласын жинаса көше таза болады ғой. Сол секілді бұл бір жағынан патриоттық тәрбие береді деп ойлаймын. Жақсы, келіп түскен алғашқы сауалды оқиын. Сәлеметсіздер ме дейді. Менің қызым волонтерлікпен айналысып көргісі келеді. Еріктілер қандай жұмыс атқарады және оларға қалай қосылуға болады дейді. Это. Енді қазіргі таңда біздің облысымызда 25 мыңға жуық волонтер және ерікті жастарымыз бар. Олардың дені көбі қалалық орындарда. Енді оқу жылдарында, оқу уақытында енді олардың саны ерекше көп болады. Енді жазғы демалыс маусымдық уақыттарда әрқайсысы өз аудандарын айтады. Десе де, маусымдық уақыттарда жаңа қоғамдық жұмыс сияқты орындармен волонтерларымыз қазіргі таңда жұмыс атқарады. Енді волонтерлік жұмыс атқару ол енді өз айтып тұрғандай ерікті жұмыс. Оған кіріп қосылу жаңа облыстық жастар институты орталығына біздерге болады, Ақжай жастарына, одан бөлек Орал жастарына, жастар рухына деген сияқты болады қосылуға. Жалпы волонтерлік жұмыстар қаламызда, өңірімізде болып жатқан әртүрлі ауқымды іс-шаралардың басқасында дер кезінде бақылап қадағалап жүреді. Олардың беделі қазіргі таңда бұрынғыға қарағанда жоғарылады. Бұрында енді мысалы волонтерлер любой көмек керек болған жерлерге жететін еді. Қазір енді олардың белсенділігі мына карантин уақытынан кейін білінді, беделі өсті деген сияқты. Сол волонтерлерімізбен біз қазір әртүрлі іс-шараларымыздан бірге жұмыстанамыз, жұмыс жасаймыз. Біздің бір бөлшегімізге айналды десек те болады. Бағыт бойынша ғой. Қазіргі таңда мысалы экологиялық бағытта бізде жасыл ел ұйымы бар, ал шығармашылық бағытта шабыт жастар қоғамдық бірлестігі бар, және саяси және қоғамдық жұмыстармен айналысатын болса жаңағыдай жастар рухы деген сияқты, және әрбір ауданда осы жастар ресурстық орталықтары бар, солардың жастар қоғамдық бірлестіктері бар, барып соған атсалысуға болады, араласуға болады. Бұл енді волонтерлік белсенділікпен ұштасқан ғой. Ары қарай да қазір мысалы көбінесе енді біздер волонтер десе көбінесе студент балдарды елестейміз. Одан бөлек бізде күміс волонтерларымыз бар, яғни күміс волонтерларымыз деген зейнет жасындағы, және сонымен қатар алтын волонтерларымыз да бар. Ол кісілер енді 70 жастан жоғары. Ол орталықтарда да біздің ата әжелеріміз бар. Олар жиналып өздері жаңағыдай жастарға кездесулерде өздерінің ойларын айтып қандай бағыт бағдарларды, кеңестерді беріп отырады. Жалпы енді волонтерлікті мен бір мамандық деп ойласам, ол волонтерлар ең ізгілікті мамандықтың иелері болар еді. Мен өзімнің жеке ойым. Неге? Өйткені волонтерлік деген жаңағы дуалды айтқанда ол барлығы жаңағы студенттер деген жастар деп ойлайды ғой. Тіпті қарапайым мысалға көшенің мына шетінен арғы шетіне бір әжейді жолдан өткізіп тастайтын болсаңыз, оның өзі волонтерлікке жатады негізінде. Ол енді біздің еріктілігіміз ғой, қазақтың қайырымдылық жасау бағыты бойынша. Осы енді қазіргі тілде айналдырған кезде волонтерлік деп аударылған сөз ғой. Осы мен қосып кетерім осы тақырыпқа. Жақсы. Ерікті болу еріккендік емес дейсіздер ғой. Тікелей эфирдің тәмамдалуына 1 минуттан аса уақыт қалған екен. Қысқа нұсқа айтарларыңыз болса, мархабат. Енді жаңадан бері біздер жайық жастары және сонымен қатар 10 күндіктерді жоспарлап жатырмыз. Барша жастарды осы шараға белсенді қатысуға шақырамыз. Және де әр ауданның жастары осы жастар ресурсы орталықтарына келіп, осы бағыттар бойынша аталған номинациялар, аталымдар бойынша өздеріңіздің үздік екендеріңізді дәлелдеуге үлкен мүмкіндік. Және де осы 10 күндіктегі іс-шараларда барлық аудандық жастар ресурсы орталығында, қала болсын, облыс болсын және жастар ұйымдарында көп деген хабарландырулар шығады. Сонымен соларды бақылап, біздің қатарымызға қосылуға шақырамыз. Жастар, жалпы жастарға тек қана жастар ресурс орталығымен қандай да бір мекеме ұйымдар емес, үкіметтік емес, барлық аудан жастарын, волонтерларды, барлық жұмыссыз жүрген жастарды біздің қоғамдағы мәдениетті қалыптастыруға баршаны шақыруға атсалсын. Шақыртуымызды қабыл алып, арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті жүре берсін. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарымыздың бүгінгі шығарылымы осындай болды. Келесі кездескенше аман сау болайық. We'll be right back.